психологиялы тренингімен басталды. Алғашқы сабақ тарих пәнінен тәуелсіздік жылдарындағы мәдени құрылыс тақырыбында өтті. Оқушылар биылғы атаулы даталар, яғни 70, 550, 20 жылдық сынды цифрлар көрсетілген сандық топқа бөлініп бақ сынасты. Бірінші А сыныбында да алдар көсе мен бай баласы тақырыпта қызу талқыға түсті. Балалардың білімін шыңдайтын кезбе тілші ойыны жүргізілді. Ең алғашқы себептердің бірі Ұлы жүздің ресейге қосылудың себебінің бірі көрші мемлекеттер оларға тоқтаусыз шабуылдар ұйымдастыра бастады. Ол мемлекеттерді атап айтатын болсақ, Цинь империясы, Өзбек хандығы, ал солтүстігімізде Жоңғар хандықтар тоқтаусыз шабуылдар ұйымдастыру нәтижесінде Ұлы жүздің бірте-бірте іргетасы іри бастады. Мектеп басшылығына Базарқұл Шүкірқұлұлы келгелде бірлесіп қызмет жасап келеміз. Менің бір байқағаным, бұрыннан қалыптасып келе жатқан үлкен бір ұстаздарға да, ата-аналарға да белгілі болған үлкен бір жағдай, мектептің ата-анаменен өте тығыз байланысы. Соның арқасында мектептің барлық оқушыларының үлгірімі, мектептің безендірілуі, мектептің жылдағы ағымдағы жөндеу жұмыстары және өтіп атқан түрлі іс-шаралар біздің қатысуымсыз ешқандай өтпейді. Барлық кезде ата-аналар бірге қатысып отырады, көріп отырамыз, баға беріп отырамыз, қадағалап отырамыз. Сонымен қатар география пәнінен Украина Республикасы ортаға салынды. Украина мемлекетінде өткен қырғын қақтығыс жайлы сюжет көрсетіліп, оның мән-жайын оқушылар сарапқа алды. Семинар жалғасы қазақ жүздерінің Ресейге қосылуы тақырыпта 10-шы сынып оқушылары топпен жұмыс жасады. Сондай-ақ 300-дің неліктен қашан Ресейге қосылғандары жөнінде өз идеяларымен бөлісті. Осы оқушылардың белсенділігін сынға алған қалалық бөлім бөлімінің әдіскерлері өз ойларын білдірді. Мұғалімдер өзінің жетістігі немесе шәкірттерінің жетістігі арқылы ғана бағаланбайды. Өз білген мұғалімдерменен бөлісу арқылы, тәжірибе алмасу арқылы бағаланады ғой еңбегі. Сол себепті де мына бүгінгі семинардың мақсаты, ондағы қойылған сабақтар, іс-шаралардың барлығы жан-жақтан облыс көлемінен келген мұғалімдердің біліктілігін арттыру, солармен бірге кәсіби алмасуға бағытталған екен. Сол себепті де мен бұл мектептің ұжымына жақсы деген баға беріп отырмын. Жылдың соңында бұндай көлемде семинар беру, оқушыларыменен жұмысты өздерінің нәтижесін көрсету өте күрделі. Мұғалімдерге сол себепті де үлкен алғысым шексіз. Сондай қазақ дәстүрін дәріптеу мақсатында 10-шы сынып қыздары сырмақтарын ортаға салды. Қазақтың ұлттық ойы бейнеленген сырмақтар көздің жауын аларлықтай. Облыстық семинардың қорытындысы өзін-өзі тану пәнінен ізгілік іздеп келемін тақырыбымен аяқталды. Жалпы ұстаздардың оқыту үдерісіндегі деңгейлік бағдарламалары талапқа сай негізделген. Біздің бүгін мектепте областной семинар өтілді. Ол да біз көптеген мектептерден оқытушылар келді, біздің сабақтарымызды көрді. Біздің сабақта жаңа методикамен өтіп жатыр. Мысалы, жас оқытушылар Кембридж методымен өтіп жатыр. Кембридж методында адам әрбір оқушы өз ойын жеткізе алады. Және әрбір тақырыпты жақсы меңгере алады. Соның артына біз ОБТ-ға да және басқа сабақтарды жақсы үйреніп жатыр. Және айтадыған болсақ, осыны ұйымдастырған, осыны бізді білімді болсын деген оқытушыларға, біздің директорымыз, мектебіміздің директорымызға және оқытушыларға алғысымды білдіремін. Өте үлкен рахмет. Осы келген қонақтарға да рахмет. Біздің сабағымызды тамашалап көріп, сабағымызда көптеген тақырыптар болды. Мысалға бүгін біз сабағымызда Қазақ хандығының Ресейге қосылуы туралы өттік. Ол кезде 300-дің қалай-қалай қосылғанын өттік. Мен сол сабақты басынан бастап соңына дейін жақсы түсініп алдым деймін. Кейін ОБТ-да сондай сұрақтар түссе, мен қиналмайтынымға көз жеткіздім. Бұл семинарға осы мектеп басшылығы біраз қолдау көрсетіп, осы ресурсный мектеп ретінде басқа 10 мектептің мұғалімдерін шақырып өткізіп отыр екен. Семинардың жалпы
оқушылар жақсы дайындалған, белсенді, ынталы, топтық сабақтарымызға қатысқан кезде топтық жұмыстар жақсы өріс алуда екен. Енді біз педагогика шеберлік орталығының тренерлері ретінде өзіміздің оқытқан мұғалімдеріміздің әрине осы 3 ай бойы алған білімдерін шынайы түрде мектепте жүзеге асырып, солардың жетістігі ретінде біз оқушылардың жетістігін бағалай алуымыз керек біз. Сондықтан да біз әрдайым өзіміздің деңгейлі курстан өткен мұғалімдерге ертеңгі күні педагогика шеберлік орталығында білім алып, соны мектепте жүзеге асыру кезінде олар соны шынайы көрсетсе екен. Яғни қазіргі кезде барлық оқушыларымызда 21-ші ғасыр дағдылары қалыптасқан функционалдық сауатты қалай оқу керектігін білетін оқушы тәрбиелеуде ешқандай мұғалімдер шаршамасын, шалдамасын, шалдықпасын, бәріміз бірлесе отырып жұмыс жасайық деп осы семинарды ұйымдастырып отырған барлық басшыларға рахмет айтамыз. Гансуза Баймұхамбетқызы, Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан.